Жақында Алматы қаласындағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында Алатау аудандық төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлері халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Шара барысында төтенше жағдайлар қызметкерлері көлікте болатын өрттің алдын алу тәртібіне ерекше тоқталды. Күн ысығанда көлік бөлшектерінің қызып өртену ықтималдылығы жоғарылай түседі. Сондықтан әр көлікте өрт сөндіру құрылғылары болуы керек. Сол құрылғыларды ережеге сай қолдана білу де айрықша маңызды. Төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері халыққа қызмет көрсету орталығына жиналған жұртқа өрт сөндіру құрылғыларын дұрыс пайдалану әдістерін көрсетті. Бүгін Алатау аудан төтенше жағдайлар бөлімі Алматы қаласының мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында өртке қарсы өрттің алдын алу жөнінде іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Бұл шараның басты мақсаты автокөлікте шығатын өрттің алдын алу және де улы тұншықтырғыш газдың болдырмауын және де одан қалай қорғану керектігі жайлы түсіндіріліп өтті. Бұл шараның барысында халыққа өрт қауіпсіздігі және тұншықтырғыш газдан қорғану туралы ережелер жазылған қағаздар буклеттер таратылып, инструктаждар өткізіп жатырмыз. Және де автокөлік иелеріне автокөлікте өрт шыққан жағдайда қалай өшіру керектігі туралы көрсетіп, түсіндіріп өтті. Сондай-ақ, төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері жергілікті жұртқа көліктегі өрттің алдын алу ережелері жазылған қағаздарды таратты. Айдос Ақмырза, Асыл Жұмадуллаев, Асыл Арна.